Туризм Жетісу облысы экономикасының басын бағыты болуы тиіс. Жер жәннаты аталған аймаққа сапарлап барған президент саланы дамытуға ерекше назар аудару керектігін айтты. Әрі мәдени, туристік, өндірістік нысандарды аралап, облыстың әлеуметтік экономикалық даму барысымен танысты. Мемлекет басшысының Жетісуға жасаған сапары Кербұлақ ауданынан басталды. Осындағы Шанқанай ауылында Шоқан Уәлиханов жай тапқан. Президент көрнекті ғалым, ағартушы, этнографтың рухына тағзым етіп, құран бағыштады. Қасым Жомарт Тоқаевтың мұнда әдейілеп келуі бекер емес. Бұған дейін өңірге жасаған сапарларының бірінде Шоқанның есімін әлемдік деңгейде дәріптеуді тапсырған еді. Биыл Уәлихановтың музейі күрделі жөндеуден өтті, жол салынды. Мемлекет басшысы мемориалдық кешенді аралап, ағартушының зерттеу жұмыстарымен жақсы таныс екенін айтты. 338 миллион қаражат жұмсалып, күрделі жөндеу жұмыстары өтті. Цифрлық технологиялармен жабдықталып, LED экран, ақпараттық дүңгіршектер орнатылып, конференц залымыз бар. Қазіргі заман талабына сай технологиялармен жабдықталды. Иә, 1985 жылы ғалымның 150 жылдығына орай тұрғызылған мұражай қазір заман талабына сай. Сәулеті де ерекше, ішінде Шоқанның құжаттары, киген киімі, таққан белдігі, қолданған ыдыстарына дейін бар. Жүріп өткен сапары үлкен көлемде бейнеленген. Олардың бәрін аралап көрген президент музейдегі жәдігерлерді толықтыруды тапсырып, құрметті қонақтар кітабында жазба қалдырды. Алтын Емел мемориалдық кешенінде Қасым Жомарт Тоқаев аймақ туризмінің даму барысымен де танысты. Облыс әкімінің орынбасары Рустам Алидің айтуынша соңғы 3 жылда өңірге келген туристер саны 2 есе артқан. Ал көрсетілетін қызметтер көлемі 16 миллиард теңгеге жетіп отыр. Бірақ тас талқаны шыққан жолдар туристердің жүріп тұруына кесірін тигізіп жатыр. Президент жұмысты жеделдету керек деді. Жолымыз Талдықорған Қалбатау Өскемен реконструкциясы жүргізілуде, аяқталып қалды. Ал Үшарал Достық жолының реконструкциясы толықтай аяқталды. Жол тақтайдай болса, туризмге серпін берер сөзсіз. Ал президент бұл салаға ерекше мән беруді тапсырды. Оны түлету үшін 30 миллиард теңге инвестиция тартылмақ. Жалпы облыс бойынша туристік нысандар аз емес қой, былай жеткілікті. Жеткілікті, сондықтан оның бәрін дамытып, тиісті мән беріп, жалпы облысының басындығы туризм болу керек енді бір жақтан. Неғұрлым көп адам келсе мына жерге, облысқа да жақсы болады. Сондықтан потенциалы, облысының потенциалы өте үлкен деп мен ойлаймын. Ал аймақ халқының саны қазір 700 мыңға таяп қалды. Десе де облыс орталығына қоныс аударушылар көп, сондықтан Талдықорғанда құрылыс қарқын алған. Жыл басынан бері 200 мың шаршы метрдей тұрғын үй пайдалануға берілді, бірақ баспана әлі жетіспейді. Қазір аймақта 30 мың адам үй кезегінде тұр. Соның жартысы, яғни 15 мыңы Талдықорғанда. Міне, мынадай қарқынды жүріп жатқан құрылыс бұл мәселен шешуге сеп болмақ. Бірақ шаршы метр бағасының шарықтауына жол бермеу керек. Ол үшін президент отандық құрылыс материалдарының үлесін арттыруға жеттігін айтқан. Аймақта бұл бағытта көрсеткіш жаман емес. Мәселен, мына цемент зауыты Жетісу мен Алматы облысын қамтып отыр. Жылына 1,5 миллион тонна өнім шығарады. Кәсіпорынды президент аралап көріп, өндірісті арттыруды тапсырды. Әрі Жетісу жұртының әл-ауқатын көтеріп, жұмыссыздықпен күресу басым бағыттардың бірі болуы керек.